Арнамызға енді қосып жатқан көрмен болса, әдеттегідей қайырлы таң. Ассалому алейкум деп сәлемдесіп аламыз. Сонымен бағдарламамызды әрмен қарай жалғайық. Енді қазіргі уақытта Шымкент қаласында, Шымкент станциясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы қауіпсіздік шаралары қандай? Нақты қандай жобаларды қолға алған? Біз осы сұрақтың жауабын білу үшін арнайы студияға қадірлі қонағымызды шақырған болатынбыз. Енді дәстүр бойынша менің әріптесім толыққанды таныстырып өтсе. Иә, қымбатты көрерменде таныс болыңыздар. Шымкент станциясындағы желілік полиция бөлімі әкімшілік полициясының бастығы Нұрлыбек Раис мырза бізде қонақта. Студиямызға қош келіпсіз. Ассалому алейкум, мырза. Уалейкум ассалам. Қош келдіңіз. Жалпы арайлап атқан әрбір таңда ұйқыдан ерте оянуға біз барынша тырысамыз. Бүгін сізді біз ерте оятып алған жоқпыз ба, әлде күн тәртібіңіз ерте басталды ма? Күн тәртібіміз ерте басталды бізде. Жақсы, көңіл күйіңіз, жағдайыңыз барлығы жақсы. Енді жаңа көрермендерімізге хабарландыру ретінде кірісіп беретінді айтып кеттік. Жалпы Шымкент станциясындағы бүгінгі таңда атқарылып жатқан жұмыстар төңірегінде біз танысып білсек деп жатырмыз. Жалпы қазіргі уақытта қандай нақты жобаларды, жұмыстарды қолға алып, оны жүзеге асырудасыздар? Мына біздің бөлімнің қызметі, мына Шымкент станциясы желілік полиция бөлімі, әкімшілік полицияның бір өзі қызметін атқаратын жұмыстары көп. Мынау біздің темір жол мен әуе көлігінің объектілерінде және азаматтардың қауіпсіздігін сақтау болып табылады біріншіден біздің. Сол бойынша жұмыс атқарамыз. Мынау елбасымыздың айтқан және мүлдем төзбеуші қағидаты бойынша мысалы ол жерде мынау қылмыстың барлығы ұсақ бұзақылықтан басталады дейді. Мынау Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 434-ші бабы бар. Ол жерде ұсақ бұзақылық деген соның алдын алу, мынау қоғамдық орындарға ішімдік ішіп заңдылықтарды бұзу, қоғамдық орындарда темекі шегу деген сияқты біраз әкімшілік кодексте баптар бар. Солар бойынша қызмет атқарамыз. Мынау солардың алдын аламыз. Мына елбасымыз және мүлдем түзу қағидаты бойынша осы статьялар кіреді, баптар кіреді. Сол бойынша бірқатар жұмыс атқарылды. Қазіргі мынау біздің Шымкент желілік полиция бөлімі өзі мынау білесіздер 198 шақырымды құрап отырады. Мынау Арыс станциясынан бастап Түлкібас станциясы аралықта қашықтығы. Сол аралықта жаңа өткен пойыздарда сол пойызда жолаушылардың қауіпсіздігін сақтау қамтамасыз ету мақсатында қызмет атқарамыз. Ішінде жәндегі бұзақылықтар және кішігірім ұсақ бұзақылықтар бойынша мынау станцияға келгенімізде өзіміздің Арыстан мынау Түлкібасқа дейін біраз кішігірім бөлімшелер бар, желілік полиция бөлімшелері. Мына Бадам станциясында желілік полиция бөлімшесі бар. Деген Манкен станциясы желілік полиция бөлімшесі бар. Мына Түлкібас станциясы желілік полиция бөлімшелері әр пункттер бар. Сол пункттерде жәнде өзіміздің жәнде полиция қызметкерлері осы қауіпсіздік қамтамасыз ету мақсатында біраз қатар жұмыстар атқарылып жатыр. Енді адам болған жерде ол түсінбеушілік жағдай болуы мүмкін. Тіпті қылмыстық бір фактілердің көрінісі табылуы мүмкін. Дей тұрғанмен 2021 жылдың жыл басынан бері осы уақытқа дейін қанша қылмыстық осындай кодекстерге байланысты саны тіркелді? Сандық өрнекпен айта аламыз ба? Енді бізде мынау әкімшілік полиция қызметі бойынша мынау білесіздер өздеріңіз мынау Шымкенттен кіреберіс жерден Шымкенттен шығар жерге дейін мынау халық теміржолға жақын орналасқан, білесіздер. Өте тығыз байланыс орналасқан. Мынау енді нені білесіздер, ол машина емес, бірденге тоқтай салатын 300-400 метрге қауіпті аймақ болғаннан кейін 400-600 метрге де бар тоқтап өтеді. Сол себепті біздер мынау тығыз орналасуына байланысты мына терезе әйнектерін шағу фактілері орын алады. Оған жәндегі жас балдардың терезесін ұру, жәндегі пойызға тайсылақтыру орын алады. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 294-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды бойынша қазір бізде 2021 жылдың 5 айының ішінде 4 фактісі орын алып отыр. Қазір ол 4 фактісі бойынша ашу мақсатында жұмыстар атқарып жатырмыз. Қазір ондай оқтар ашылмай отыр бұл қылмыстар. Ұрады мысалы жас балдар. Бұның бәрі енді жас балдардың іс-әрекеті. Оған бұл енді шара қылмыстық іс қозғалады. Анықталған жағдайда әке шешесіне жәндегі тиісті шараларын қолданамыз. Енді бұны алдын алу үшін мүмкін халықтың арасында тағы да бір түсіндірме жұмыстар керек шығар. Иә, иә. Әр үйге енді жаңа айтып жатырмыз ғой, адам болғаннан кейін сондай фактілер болу ықтимал, заңдылық. Дей тұрғанмен оны алдын алу үшін мүмкін ол енді жас балдар болып жатса, ата-аналарымен кездесіп түсіндірме жұмыстарын жүргізу бойынша қандай нақты жұмыстар атқарылады? Біз енді күнделікті
әр жұма сайын, сәрсенбі жұма сайын біз осы, именно осы неге бойынша түсіндіру жұмыстарына шығамыз. Профилактика шара дейді ол бізде. Халықтармен түсіндіру жұмыстарын осы балдарыңыздың жәлдегі қауіпті аймақ екен түсіндіріп, темір жол қауіпті аймақ екен түсіндіріп өтеміз. Терезе шақса осындай қылмыс іс қозғалатынын айтып өтеміз. Әкімшілік іс бар екенін айтамыз. Мына темір жолда жәлдегі белгілемеген орындардан кесіп өту арқылы адамдардың жазатайым оқиғаларын орын алудың көп орын алып отыр. Осындай фактілер. Ол бойынша түсіндіру жұмыстарын өтіреміз. Енді бізде білесіздер, арғы темір жол арқылы қоршаулар бар. Қоршаулар бұзып, екінші бетке өту оңайда. Көпір салынбаған, арнайы өткелдер жоқ кейбір жерлерде тығыз орын алуына байланысты. Сол себепті көп жазатайым оқиғалар орын алуда. Сол себепті біз күнделікті және аптаның екі күндерінде біз халықтармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырамыз осы мәселелер бойынша. Енді Нұрлыбек мырза, құқық бұзушылық бойынша қазіргі таңда қай жастағылар көбірек тіркеледі? Егер жастағылар, жасөспірімдер ма қалай? Құқық бұзушылық. Жастық нормаларын айта аламыз ба деген сөз ғой? Енді мына 16 мен 20 жас аралығында көп құқық бұзушылық және әйнек сындыру фактілер орын алып отыр. Мына 16-тан басталып 20-ға дейін. Мына 20-дан 30 аралығында және де ішімдікке, темекілікке құмарлық және де өзім айтып ұсақ бұзушылық бар ғой, соның фактілері орын алуда. Енді бұл тұрғындар мен пойыз өткелінің арасындағы әйнек сындыру, болмаса басқа да тәртіпсіздік жағдайды айтып жатырмыз. Ал енді пойыздың ішіндегі тәртіпті қаншалықты қадағалайсыздар? Егер сол жерде қандай да бір қылмыстың қандай да бір көрінісі байқалса, қайда кімге хабарласуға болады деген сияқты сауалға қандай жауап айтар едіңіз? Сөзіңіз өте орынды. Бұл жерде бізде енді взвод сопровождение деген болады. Біз мысалға Чимкент станциядан шыққан пойыз Нұрсұлтанға дейін баратын болса, сол пойызды полный біз екі адам ішінде біздің өзі қызметкерлер Нұрсұлтан қаласына дейін бе қызмет атқарып отырады. Шымкент қаласына шығатын болса, Шымкент қаласына шығатын болса, Нұрсұлтан қаласына дейін взвод сопровождения істеп отырады. Ішінде мысалы соны халықтардың тәртіпсіздік бұзылып жатқан кезде сол кісілермен обращение жасайды. Сол кісілер мысалға ішімдікке жолдан Манкент, Түлкібас станцияларына түсіріп азаматтарға тиісті шараларын қолданып отырады. Енді сондай жағдай болғаннан кейін қылмыстың қандай да бір көрінісі анықталып жатса, ары қарай процесс қалай болады? Сіздер не істейсіздер? Әкімшілік жауапкершілікке тарту жағы қалай, кімге қалар қарастырылды? Бұл жерде бізде енді пойыз ұзақ тоқтай бермейді, көріп білесіздер. Енді мысалға қызмет бір станциядан бір станцияға уақыт бар ғой. Мына біздің қызмет көрсету аумақтарының барлығы белгіленіп қойған. Мысалға Шымкент станциясы айтып отырмын ғой, Арыс пен Түлкібас аралығы деп. Ал Түлкібастан өткеннен кейін Жамбыл станциясы желілік полиция бөлімшесіне кіріп кетеді. Бұл факті, Түлкібас станциясында қылмыс орын алды ма, жүріп кетті. Ол сообщение жөніндегі хабарламаны Жамбыл станциясы желілік полиция бөліміне береді. Жамбыл станциясы бөлімі жөніндегі тиісті құқық бұзушылық азаматты түсіріп, сол жерде тиісті шарасын қабылданады. Ол арқылы одан кейін бізге Шымкент станциясы желілік полиция бөліміне береді, мисті оқиға болған жеріне. Енді барлығымыз жолаушы болып пойызға мінген уақытта өздеріңіздің тараптарыңыздан азаматтар, қызметкерлер келіп, арнайы тексеріс жұмыстарын жүргізіп береді. Енді нақты сіздердің міндеттеріңізге қандай жұмыстар кіреді? Нақты біздің сол тексеріс кезінде біреулер қарсылық білдіруі мүмкін, бұл менің жүгім, бұл оған тексеріс болмауы мүмкін деген сияқты да тұрғын болғаннан кейін әртүрлі тарап болады ғой. Сол уақытта қандай нақты міндеттер кіреді сіздерге? Бұл жерде біздің енді нақты міндетіміз, және айтып түсініп отырмын ғой, азаматтардың құқықтары мен міндеттерін қорғау. Біздің мақсатымыз азаматтардың қауіпсіздігі және сақталуын міндетті түрде күш жігерімізді аямай қорғау табылады негізі біздің міндетіміз. Жақсы, енді Нұрлыбек мырза, жазира сұрағың бар сияқты. Көрермендерге алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Тағы қандай жұмыстар атқарасыздар? Өзіңіздің қорытынды сөзіңіз болса, мархабат. Ал біз енді ішкі істер желілік полициясында ішкі істер органында жұмыс істегеннен кейін біз білесіздер, жұмысымызды халық үшін, ел үшін, республикалық маңызы бар қалаларымызда біз миллионный город біз дейміз ғой, мынау сол бойынша біз үлкен қызмет атқарамыз. Мынау азаматтардың қауіпсіздігін сақталуын, қауіпсіздігін сақтау мақсатында бірқатар жұмыс атқарамыз, күш жігерімізді аямаймыз. Алдағы уақытта соның конституциялық құқықтар мен міндеттерін қорғаймыз.
Жақсы, Нұрлыбек Мырза, таңғы уақытта азғана уақытыңызды бөліп, арнайы Шымкент станциясында атқарылып жатқан жұмыстар төңірегінде бірсыпыра ақпарат бергеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Ең бастысы жағымды жаңалық көп болсын деген таңғы тілек білдіреміз. Рахмет. Иә, құрметті көрермендер, бізде қонақта болған Шымкент станциясындағы желілік полиция бөлімі әкімшілік полициясының бастығы Нұрлыбек Раис Мырза болатын. Біз бағдарламамызды әрмен қарай керемет әуезденмен жалғастырамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар.